Бүгінгі диалогтың қонағы Сымбат Абдрахманова. Материалдық шығынсыз қазақ тілінде балаларға арналған танымдық мультфильмдер жасай білген аудармашы тәлімгер және психолог. Сонымен қатар ол ЮНИСЕФ-тің кәмелетке толмағандар арасындағы суицидтің алдын алу жобасын сәтті үйлестіруші және ЮНИСЕФ ұлттық тренері. Сымбат ханым, 2022 жыл балалар жылы деп жарияланды. Жалпы менің ойымша бұл жерде концерттер, түрлі мерекелік іс-шаралар емес, бұл жерде балаларды қорғау мәселесі көбірек қозғалу керек, менің ойымша. Қазіргі таңда ата-ана мен балалар арасындағы қандай мәселелер бар? Шын мәнісінде мен де сізбен келсем. Жалпы 2022 жыл енді балалар жылы деп балаларға арнап жатыр ғой. Балалар қашанда бұл басты назардағы мәселе деп айтуға болады. Болашағымыз деп айтып жатамыз үнемі. Сондықтан мен ойлаймын, балаларды мерекелік жағынан емес, қорғау жағына, әрине балаларды мазалайтын, ата-аналарды мазалайтын мәселеге арнау керек деп ойлаймын. Және бұл жерде қандай мәселелер деп айтатын болса, ең бірінші кезекте мен айтатын бала тәрбиесі, бала психологиясы деп. Неге? Себебі қазіргі таңда шыны керек, жалпы зерттеулерге сүйенсек, Қазақстан Республикасының оқу ағарту министрлігі жүргізген зерттеулер, елімізде әрбір үшінші отбасында ата-аналар 24 сағаттың 30 минутын өз балаларына арнамайды екен. Яғни, мысалға, менің балам 3 балам болатын болса, мен 1,5 сағатымды өзім балаларыма арнап, олармен әңгімелесіп, олармен ойнап, бірге уақыт өткізбейді екенмін. Қазіргі таңдағы тағы бір өзекті мәселелердің бірі ол гаджет. Көп ата-аналар жұмыс басты, уақыттары жоқ, міне саған сотка, міне саған телефон дейді, осыған қарап отыр дейді. Ол түрлі салдары бар, бұл өзекті мәселен. Мәселен, бала сөйлей алмайды. Кеш қазіргі таңда тілі кеш шығып жатыр, мысалға. Ата-анасы бірдеңке айтып жатса, мен оның бәрін көріп алдым, TikTok-тан көрдім, Instagram-нан көрдім. Әлеуметтік желіде, бұл жерде үлкен рөл атқарып жатыр. Не істейміз, гаджеттен қалай құтыламыз? Соткаға тәуелділік деп жатамыз, гаджеттерге тәуелділік деп. Жалпы енді ғаламтордың, гаджеттардың, әлеуметтік желілердің бұл дамып жатқаны тек жаман жағынан емес, жақсы жағынан да, жақсы да жақтары бар ғой. Біздің көкжиегіміз кеңейіп жатыр деген сияқты, көптеген ақпаратты алып жатырмыз, алысты жақындатып жатыр деген сияқты үлкен мүмкіндіктер беріп жатыр. Бірақ сонымен қатар кез келген дүниенің екі жағы болады. Жаман жағын қарайтын болсақ, әрине бұл тәуелділік қарым-қатынастың дағдыларын дамытпауға, яғни тек қана телефонмен отырғаннан кейін тілдің кеш шығуына өзіңіз айтқандай. Тіл және қарайтын болсаңыз, қазір мысалға қазақ тілді отбасы болғанмен тілдері балалардың басқа тілде шығады. Мысалы, орыс тілде шығады, ағылшын тілінде шығады. Неге? Өйткені қоғамда онда жиі кездеседі. YouTube желісінде көбінесе басқа тілді контенттерді қарайды. Сондықтан кішкентайынан сол контенттерді қарағаннан кейін басқа тілде шығып жатыр. Немесе тағы бір енді әрине дұрыс емес ағымдағы контенттерге тап болуы мүмкін балалар. Оның өзіндік теріс салдарына алып келуі мүмкін деген сияқты. Әрине денсаулыққа да әсер ететін қауіптер бар. Бірақ енді қалай құтыламыз дейтін болсақ, әрине ең бірінші ата-ана біз өзімізге байланысты ғой, барлығы да. Біз бала туылғаннан бастап қазір ата-ана емес, телефон тәрбиелеп жатыр. Сөздің шыны керек. Барлығымыз телефонды беріп қоямыз. Баламызбен сөйлеспейміз, баламыздың ішінде не болып жатқанын білмейміз, баламыздың өмірімен қызықпаймыз. Мен психолог болғаннан кейін әртүрлі ата-аналар келіп жатады маған. Сонда мысалға айтып жатады, мен баламды қарап берші, балам ашушаң, немесе балам осы телефонға тәуелді, не істеймін деген сияқты. Сол кезде мысалы баласын мына жаққа отырып, анасын мына жаққа отырып, бірдей сұрақтар қоямын. Жай қарапайым сұрақтар, мысалы, балаңыз партада кіммен отырады, балаңыздың сүйікті асы қандай деген сияқты, балаңыз қандай түсті жақсы көреді деген сияқты. Қарапайым сұрақтар сияқты. Бірақ соның өзін баласының партада кіммен отыратынын білмейді ата-ана өте көп, сөздің шыны мысалға. Баласының өмірмен қызықпайды. Және ең бірінші үлгіні көрсететін біздер. Біз өзіміз телефонда отыратын болсақ, балаға телефон қарама деу, бұл енді әрине жұмыс жасамайды. Және тағы бір айтатын дүние, ата-аналар ересектерде бізде көбінесе шыдамдылық жетпей жатады. Мысалға, баламыз жылап жатса, тынышталдыру үшін телефон бере саламыз. Оның тынышталғанға дейін біз күтпейміз, оның тіл табуға тырыспаймыз. Немесе баламыз бір дүниені айтқысы келсе, мама десе, тез айтшы, бош не керек деген сияқты, сөзін тыңдағымыз келмейді. Сондықтан шыдамдылықты да саналы түрде ата-ана болуды дамыту үлкен мәселе сияқты қазіргі таңда.
Ал жаңағы балаға көңіл бөлмеу деп жатсыз, иә. Бұның барлығы суицидқа да әкелуі мүмкін, иә, көптеген проблемаларға әкелуі мүмкін. Мысалы, біз айтамыз ғой, жаңа суицидқа көптеген дамыған елдегі азаматтар барады деп атамыз, иә. Бірақ өкінішке орай Қазақстан сол 10-дыққа кіреді. Неліктен? Жалпы бала дүниеге келген кезде бұл әппақ парақ сияқты дүниеге келеді ғой. Ол білмейді, оның аты кім, оның ұлты қандай, оның діні қандай, оның руы қандай деген сияқты. Осындай қарапайым түсініктен бастап, үлкен мәселені шешуге дейін көмектесетін әрине бұл бірінші отбасы. Сенің осындайсың, міне атың осындай, ұлтың осындай, дінің осындай деген сияқты қарапайым дүниелердің барлығын түсіндіреді. Отбасындағы кез келген дүние баланың психологиясына әсер етеді. Мысалға біз ата-аналар ұмытып кетеміз дастарханның басында баламыз отырған. Проблеманың сол дастархан басында айта береміз. Ақшаның жетіспей жатқандығын. Ұрыс істейді. Бала бұл проблеманы шеше алады ма? Шеше алмайды. Алайда ол өзіне қатты қабылдап қалуы мүмкін. Тағы да өзім практикамнан мысал келтіргім келеді. Қыз бала болатын, ата-анасы басқа қалада жұмыс жасады, ол басқа қалада ата-әжесінің қолында тұрды. Анасы звондаған сайын айтады екен, қызым, мен бүкіл тапқан ақшамды саған жіберіп жатырмын, сен оқысын деп, өзіме аяқ киім алайын десем, ақшам жоқ, мына жақта қыс ерте түсіп кетті деп. Сонда сол қыз бала маған келіп тұр, апай, мен өз-өзіме қол жұмсағым келеді дейді. Неге десем, мен ата-анама бір жүк сияқтымын дейді. Сонда мысалға ата-анасы оған бір мотивация ретінде айтқысы келген шығар жаңағы сөздерді. Бірақ бала қалай қабылдап жатыр. Сондықтан айтқым келеді, әрбір айтатын сөзге біздер мән беруіміз керек, әрбір әрекетімізге. Отбасында папасы мен мамасы ұрысып жатсын, балаға ешкім ұрыспай ақ қойсын, бірақ бала үшін бұның барлығы травма. Сондықтан әрбір әрекетіміз, әрбір сөзіміз баланың психологиясына әсер етеді деп айтқым келеді. Тағы да мысалы келтіріп айтқым келеді осы жерде. Менде қыз бала болды, мама бірінші некеден болды, қазір анасы екінші некеде. Және келген кезде айтып жатыр, мені әкем бөлек дейді, кола кириешке алып келеді, бірақ маған бермейді, өзінің балаларына ғана береді деп. Сонымен қызбен жұмыс жасадық, ата-анасымен жұмыс жасадық. Қыз бір күні қуанып келді, не болды десем, мамам мені ботақаным жіберіп келеді дейді. Сол кезде мен түсіндім, сөздің құдіреті деген қандай. Жай ғана ботақаным деген сөздің өзі балаға қалай әсер етті. Сымбат, менің ойымша көптеген қазақстандық ата-аналарды мазалайтын осы сұрақ деп ойлаймын. Қай уақытта ата-ана балаға көмек керек екенін түсіну керек, қай уақытта оны психологқа апару керек деген сияқты. Жалпы баланың бойында қандай да бір психологиялық өзгерістер болып жатыр ма, мәселелер болып жатыр ма, бұл белгі деп айтамыз. Белгі береді яғни. Ол белгілерді біз екіге бөліп қарастырамыз. Сөз арқылы және іс-әрекет арқылы беретін белгі. Сөз арқылы бала айту мүмкін, мен шаршап кеттім, мен өмір сүргім келмейді, мен бекер туған екенсіңдер, мен осы өмірде артықпын деген сияқты сөздерді айту мүмкін. Жақын арада менен құтыласыңдар деген сияқты сөздерді айту мүмкін. Және бұл сөздерді әлеуметтік желісіне салу мүмкін. Қазір қарайтын болсаңыз, мысалға, жай WhatsApp-тағы статуста қарасақ та, адамдардың күнделікті көңіл күйін білуге болады. Мысалға, біреу-біреумен ренжісе, ол Марқаяның сөздерін, Абайдың сөздерін жазып қойып жатады, немесе сондай картинкаларды, суреттерді қойып жатады. Егер балаңыздың статустарынан, мысалға, стористарынан, Инстаграмда, қандай да бір сондай суреттерді байқадыңыз ба, сондай бір мұңлы әндерді қойғанын байқадыңыз ба, онда сіздің балаңызда қандай да бір мәселе бар екеніне ескеру керексіз. Және сізге ол сигнал болу керек. Сондықтан осындай белгілерді байқасаңыз, балаңызбен сөйлесіңіз. Және баламен сөйлесу барысында мен 3 кеңес айтқым келеді. Бұл бірінші кеңес, сұрақты дұрыс қою керек. Бізде көбінесе ата-аналар қалай қояды сұрақты. Осы саған не жетпейді, өмір бір қабағың ашылмайды. Жаңағы телефон десең алып бердік, анан дедін алып бердік. Басқа не істейміз сен үшін, жаңағы бүкіл жасап жатқан жұмысы болған міндет. Сұрақты дұрыс қою керек, яғни балам не болып жатыр деген сияқты білуге тырысу керек. Ешқандай сынмен, ұрыспен қоймау керек сұрақты. Сұрақты қойғаннан кейін кейде балаларымыз біраз уақыт үндемей отыр мүмкін, өйткені мына жақта ойлау процесс жүріп жатыр мүмкін. Сіздің сұрағыңыз бен балаңыздың жауабының арасында пауза болып қалуы мүмкін. Сондықтан шыдаңыз, үндемей отырыңыз, күтіп, сізге жауабын айтады балаңыз. Себебі бала әлім жетік көріп жатуы мүмкін. Балада мысалға қыз бала болса жігітімен, немесе жігіттің қызбен проблемасы болуы мүмкін. Оны сізге айтайын ба, айтпайын ба деген сияқты ойланып отыруы мүмкін. Және балаңыз сізге проблемасын айтуы мүмкін, бірақ ол проблема сіз үшін проблема болмауы мүмкін мүлдем. Сол кезде сынаудан қажет жоқ, ой, соған бола сөйтіп жүрсің ба деп, қандай жағдай болсын, балаңызды сөзін бөлмей тыңдаңыз, қолдау көрсетіңіз, және проблема тым үлкен екенін, өзіңіз шеше алмайтынын көріп тұрсаңыз, онда мамандардың көмегіне жүгініңіз деп айтқым келеді. Көп рахмет. Джон Кеннедидің тамаша сөзі бар. Елім маған не бере алады емес, мен елім үшін не бере аламын деген сөзі бар. Халық үшін жасап жатқан еңбегіңіз арта берсін. Күніңіз жақсы өтсін. Сұхбатыңызға көп рахмет. Рахмет.